Барды бағалай алмағандарға не шара? Қызылордада бұзақылар орталық стадион жандағы аллеяның тас талқанын шығарып кетті. Белгісіз біреулер 21 электр бағанымен 63 дана жарық шамдарын қиратып, орындықтарды сындырған. Өсіп тұрған гүлдерді таптаған. Бұл демалыс орнының пайдалануға берілгеніне көп бола қоймапты. Құруар қаржыға салынған нысанға келтірілген шығын көлемін қазір тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы мамандары анықтап, жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Алайда мұндай жүгенсіздікке кімнің барып, неліктен шектен шыққаны әзірге беймәлім. Полицейлер іздестіру жүргізіп жатыр. Ал қала тұрғындарының айтуынша, жастардың көргенсіздік танып, көрікті орындарда ойрандатуы бірінші рет емес. Неге қарын ашпайды? Басқа қалалар, например, бұлай қыдырып, өтіп барып, бұлай өткен кезде қандай тамаша әпідемі. Ешнәрсе бұзылып жатқан жоқ, бәрі де демалып отыр. Ал бізде мына осып, светильниктеріне тас көлеп, енді бәрін де бұзып кетіп жатыр. Енді балдар болғаннан кейін енді оғанды оларға да былай контроль керек шығар деп ойлаймын. Айтып былай мектепте сондай тәрбие сабағы ма, ол тәрбие сабағы олсыз да өтіп жатыр ғой, соғы да тағы да қадағалап, соның бәрін дұрыстаса. Енді осы дүниенің бәрін қарайтын қарауылдар ма, болмаса кешкі уақытта мысалы бейне камералар орнатып қойса, мысалы шамалы болса да септігін тигізер еді осыны қарауға.